Ондай апалар редко, бірақ все-таки бар да. Олар редко, но метко появляться етеді ондай апалар ше. Автобуста кіріп: «Алло, Батима, қаяқтасыңдар? Кімге? А, я, алло, естімей жатырмын, айғайлашы, шыңғырмайсың ба кішкене трубкаға?» деп. «Не деп жатсың? А, алло, Батима!» Мынау сорлы, бір сорлы телефон мынау. И отырасың ғой қасында, көресің ғой: «Татьяна, видеозвонокпен звондап жатыр» десең, «Немене бәле ол видеозвонок деген?» «А, видеомен алып бер». Аласың ғой, алып бересің. «Алло, Бәтима, сөйлесіңдерші бірдеңедендер. А, қалайсыңдар? Бәтима, сен ба? Ачакана бачака, ашакана машака, опашана, қалайсыңдар, жаным пышаканым?» деп немересін көріп қалады да, чисто случайно, или племяннигін. «Апая, қазір келемін, бұйырса. Не болып жатыр, қыздар жиналды ма?» И жанында отырып айтасың ғой енді: «Апа, қатты айғайламай сөйлесеңіз болады», — десең, естімейді бұл сорлы бір телефон, жынды бір дауысын естітпейді бұл. «Алло, айта беріңдер, иә, аха, қазір келемін, бұл, давай, жолдамын, күтіп алыңдар».